Мен нөмірі 7-ші Тұран мектеп гимназия коммуналдық мемлекеттік мекемесінің 5-ші А сынып оқушысы Нұрбек Көркем. Алғашқы ұстаз. Білімнің жинай білсек бүгін нәрін. Ұстаздың еңбегі деп ұғынғаным. Алғашқы ұстаз біз сіздің арқаңызда бұл күнде шарлай алсақ білім бағын. Біз сізді теңеуменен бар асылға. Біледі, ұғады ұстаз бағасында. Сондықтан әр шәкірттің өмір жолда жүресіз ұмытылмай санасында. Орын ғып сізден үлгі санағанық. Сол тәлім бойдан жолын табады анық. Қандай бір құрметке де лайықсыз жатса егер еңбегіңіз бағаланып. Бүлдіршін тәрбиесі табысыңыз, бүгінде қарыздармыз бәрі үшін біз. Шәкірттен арғы алғыс алып қашанда да жемісті бола берсін әр ісіңіз.